Қазғұрттықтар сайлауға дайындықты пысықтады. Қазақстан Республикасындағы сайлауды бақылау жөндегі Республикалық қоғамдық комиссиясының мүшесі Камал Бурханов жергілікті байқаушылармен кездескен болатын. Кездесуде наурыздың 20-сына өтетін мәжіліс және барлық деңгейдегі маслихат депутаттарын сайлауға байқаушыларды тағайындау жайы айтылды. Сонымен қатар осы күні атқарылатын жұмыс пысықталды. Әркімге өз миссиясы түсіндірілді. Өңір басшысы сайлауды байқауға жәрдемдесу өңірлік орталығының мүшесі Бостан Ибраев сөз алды. Жергілікті сайлау учаскелерінің мүшелерін заңсыздықтарға жол бермеуге шақырды. Қазығұртта әр сайлау науқаны кезінде жастар жағы белсенділік танытады. Сол себепті кейінгі талқының арындатушылыққа ұрынып қалмау ескертілді.